12 жасқа толған балаларға арналған. Не вот кірсіп кеттің ғой. Не кірсіп кеттің ғой.
теңізге шығамыз ғой. Ауытайын деп қойып атқаным ғой ертең. Е, жарайсың. Бүгін ауа райы тамаша болып тұр екен. А? Теңіздің үсі тынық болса, салымымыз да жақсы болады шығар. Ой аға. Сен де бір балықшы дейді. Күнді қараш. Бір бұлттанып, теңізде бір долданып толқындап тұрғанына я. Ай, бүгін бір оңбай қаламыз. Ой, сен де бір балықшы дейді. Қалжың қатып көресің бөне. Ауға түс, балықтарың қайда менің? Жандарың қайда? Мен балық емес ғой ағам. Апа, қалайсыз? Апа. Өздерің қалайсыңдар? Ой, жақсы. Амансыңдар ма? Ауға түсіп қалдың ба? Ауға түсіп. Қалайсыз, апа? Қайырым болсын, ауға. Тағы да жолға дайындалып жатсыңдар ма? Е, апа. Міне, ауды бәрін дайындап қойдым. Жолға сақадай саймыз. Құлымдар, балапандар, сендер үлкен ер азамат болдыңдар. Осы бүкіл ауылды отбасыларында асыра ұтқан сендерсіңдер. Я? Бекқалиым, шүкірім. Мен сендермен мақтанам. Сендердей ұлдарым барына мақтанам. Бірақ осы жолы бармай-ақ қойсаңдар қайтеді. Неге, апа? Күнделікті шығып жүрген теңізіміз ғой. Я, апа, күнделікті шығып жүрген теңізіміз ғой. Несіне ойымды, апа? Туу бір. Сізді қоймайды деген сізді. Таңертеңнен бері жүрегім бір тыншымай ақ қойды. Құлымдар. Апа, ешқандай уайымдамаңыз, апа. Бәрі жақсы болады. Күнделікті шығып жүрген теңізіміз сақадай сайымыз. Апа, апа сен уайымдама. Е? Өзің елестетіп қараш. Бекқали ағам екеуміз ауды келеміз дағы теңізге қарай лайнап лақтырып жібереміз. Оны келеміз дағы екеулеп келіп, партамыз келіп, партамыз келіп, партамыз келіп, оның ішінен келіп фазаны бар, басқасы бар балықтар шығады. Оны аламыз дағы Бекқали аға. Мә, ұста. Міне. Оны келеміз дағы ол олжаны үйге алып келеміз. Көршісі бар, басқасы бар, ауылдағылардың бәріне де тартамыз. Өзімізге де мол қалады ғой, апа. Апа, тек уайымдамаш. Апа, несіне уайымдайсың, апа? Ол да, апа, енді. Ай, шүкірім. Сен де елді ойлайтын, үйді ойлайтын үлкен азамат болыпсың ғой, құлыным. Бекқалиым, мен анамын. Бала, бауыр етім. Сендер әр жолға шыққан сайын уайымдаймын. Тілеулеріңді тілеп отырамын. Елді ойлайтын, мен ойлайтын сендерде ұлдарым, құлындарым барындағына мақтанамын. Балапандарым, менің өзіммен мәңгі бірге сақтап жүрген тұмарым бар. Тұмар. Менің дұғам, менің аналық ақпатам, әркес сендермен бірге. Бұл сендерді жаманшылықтан сақтайды. Шүкірім, сен кішкентай едің, қазір ер жеттің. Бекқалиым, бауырыңа қарайласып жүр. Апа, ешқандай уайымдамаңыз. Не болса да шүкірді тастамай. Уәде берем, апа. Аман жүріңдер, құлымдарым. Сендер үшін әркес дұға тілеп, тілек-тілеп отырам. Бүгінде иіс шығарып, ішетін антар қатқам. Кеттік, содан ауыз тиіп. Жолға дайындалыңдар. Жарайды, апа. Жүріңіз. Жүріңдер, құлымдар. Құлымдар. Ауызса кет. Кет. Жүріңіз, апа. Yeah.
алыңдар. Ой, бізді үлкен теңіз күтіп тұр жігіттер. Ал кеше болсадан еш шабыт тұр, оянып тұрғанша тас шабыт оянып тұр. Жігіттер, әлгі Бекқали мен Шүкір қайда? Қайда? Шүкір, Бекқали. Барыңдар. Кел, кел. Барыңдар, барыңдар. Міне, енді кешігесіңде жүресіңдер. Аға, кешіріңіздер. Міне, анамыз жетінен тарқатып еді, содан ауыз теңіздер. Ал жігіттер, бүгінгі сапарымыз оң болсын. Бастаған ісімізге, сапарымызға Алла береке берсін. Тезірек аман есен оралып үйдегі балаларымызды, ата-аналарымызды бір қуантайық. Әумин, әумин. Мына Бекқали мен Шүкірдің беріп жіберген анасы берген жетін анан ауыз түйік бәріміз. Жігіттер, тездетіңдер. Тездетіңдер, жігіттер, уақыт жоқ. Құрал саймандарың түгендеңдер, қалып қалмасын бірдей көріп. Әне жігіттер, ал жігіттер, бізге сәт. Әне жігіттер, сәтімізді көтеріңдер. Көтеріңдер, көтеріңдер, көтеріңдер. Жаумен қарысып, ұстаңдар жігіттер. Қоста шыға жақындап, келіп қалды қайықтар. Қорқыныш кірген біреу жоқ, көңілін бұзғанын алысып, кідірмек шет сәскеде Бекташыға барысып, бір қатары қайықтың қосашының тұсында кідірді зәкір салсып. Келе жатты қылтылдап, кенше құлдың қайығы көк толқынмен қарысып, көршілер толқын байқатпай, жігіттер көріп білісті мәштігімен танысып, үмітін үзбей өмірден қимылдады аянбай, бармақтары қарысып, жігіттер байқаңдар! Ала сүргін басталып, теңіздің бетін сапырды, бұйраланған көк толқын айналаны жапырды. Ішін тартпай ышқынып, барған сайын күш құлып, туғызды заман ақырды. Талам берген жайлаулар жігіттер еді ау батылды. Жігіттер! Ұстаңдар! Жігіттер! Шағаласып жандармен көзден ұшқын атырды. Тау-тау болған толқындар тыныстарын тарылтып, көзден ұшқын атырды. Бұлар мінген қайықты алдымен теңіз батырды! Жігіттер! Қараңдар! Наурызбайдың сатып алды, болып та бұда сақынды. Ахмет Алдан Жұмалы өздері суға секіріп, жағаға қарай атылды. Демдері жетпей шығуға үшеуінің денесін су түбіне батырды. Байбосының қоршаны бір екі рет дауыстап жолдастарын шақырды. Аранын ашқан толқындар мұны да суға батырды. Бекқали! Бекқалиім қайдасың? Желкеннің бауын қолға алып, таусылғанша деміміз теңізге бенде болмалы! Шүкір! Шүкір! Әлі де құдай оңғарып, басылар дауыл оңғалып, артымыздан бес қайық келе жатыр соңғалып, кідірейік соларға қаларымыз мүмкін қорғанып. Шүкір! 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 Ояншы! Шүкір! Шүкір! Шүкір, мен сені тастамайым. Шүкір, мен
anamızga ayta berdim. Şükür ben seni tastamay. Şükür koyat. Şükür bir. Şükür. Şükür. Şartasqa kayıqtın köbü soğıptı. 63 dey jigitti kıtırgan teñiz obıptı. Kezinde äkemniñ aytqan aqıl ösiyeti bar edi. Qatty tolqın tursa жаға қарай емес, теңіздің ортасына қарай жүздеген. Сол әкемнің ақыл өсиетінің арқасында біздің қайық аман қалды. Akıl bolunlar kundarım. 63'te yer adam atlarım. Sindir, yildim. Buna ananın. Ben kişiliğinde sindir kundarım. Sindir umutulmaysınlar. Мәңгі жүректесіңдер 63 азаматтарым. Бекқалиым, шүкірім. Кәрі Каспий, түн қандай, теңіз жаққа асығамын қоумаңдай. Толқын қысап тоғыз қайық болдырам. Жағаға кеп. Мені күтіп тұрғандай. Thank you.
Бұл теңіз ән көгдесін сырға бөккен. Қырда күз сарғаяды, мұнда көктем. Өлеңмен іздеп шықтым қайда екен деп кешегі тоғыз қайық суға кеткен. Іздеген жоқ нәрседен бекерлік. Білемін жоғаларын шекер үміт. Сап түзеп тоғыз қайық келе жатса, астынан толқындардың көтеріліп. Тізіліп шыққандайын өлең көші, теңізде жарқырайды күрең төсі. Алыстан тоғыз қайық бұлдырайды, судағы айға құсап көлеңкесі. Теңізді кеткенімен саныс шайып, тұр маңғаз, тоғыз ғайып, аңыз жайып. Қатардан бір көрінсе елге жетер, теренге ау байлаған тоғыз ғайық. Тынысқа, теңіз жаққа сапарлап күн, оттары жарқырайды шақар жақтың. Тарауы 90 күйдің тоғыз ғайық. Ойлаған, көк теңізге батар деп кім. Бір сәтке айқай шудан жаға тынып, тұрғандай өткендерге дұға қылып, кенеттен тоғыз ғайық шыға келсе, көк бұйра толқындармен бір атылып. Жарқырап судың беті аппақ нұрдан, маяк тұр, түн қойнына от лақтырған. Теңізде ай сәулесі якір тастап, қайықтай теңселеді тоқтап тұрған. Қусам деп теңіздегі көп қараны аспаннан мөлдір мұншақ ақтамады. Бұл деген түнде жүріп жарық іздеу, құмар деп ойламасын жоққа бәрі. Бір әннің естілгендей сазы көктен, біздің ой сағыныштан азық еткен. Тағдырын сонса жанның маңдайына бір күнде суға кету жазып бекен. Десе де ойлағанда адам жайлы, көңілі, күмән жайлап алаңдайды. Бір үміт іштен шыға қыңсылайды, қой өнді, тоғыз қайық оралмайды. Ізімен, жүргенімен босаңыздың, өзіңнен күдерімді қашан үздім. Теңізге ең болмаса қайтар деймін рухын суға кеткен атамыздың. Әлі Раушанов тоғыз ғайық. Кәрі кәспей, кәрі айдын. Көк жиекке көзім далмай қараймын. Тоғыз ғайық қай жақ қалып кеттекен викингтер надайдың. Күте-күте соңын сол бір сапардың. Мұндылғида мұңаяды батар күн. Ең болмаса, ей қарабет қанды су, сүйегін бер атамның. Қай түсті олар, бауырын жерге төседі. Дүлей дүнияй, не шеті жоқ, не шегі. Түнді жүрген кемелерге әлі күн, тоғыз ғайық көрінеді деседі. Күніктейлі, өңшең батыр қол бұлғап, тайызғы емес, ту теренге торғырмақ, тоғыз шамға ұқсайды екен кейді олар, адасқанға нұсқайды екен жолдымдап. Демім бітіп, батып ұйма теренге, енді өлдім ау дегенде, аласыра атып тұра майғайсап, көзіс жұнан тоғыз ғайық көремде. Кәрі кәспей, түн ғандай, теңіз жаққа асығамын қумаңдай. Толқын соғып, тоғыз ғайық болдырып, жағаға кеп, мені күтіп тұрғандай. Кәрілік тұтқындауға торын жайды, сонда да Есенғали қорынбайды. Өлгінше кәрілікпен арпалысып, мүлтіксіз өз міндетін орындайды. Өмірдің жазы өтті күзіндемін, өткен шаққа өкініп кішінбедім. Жігіттер айтатыным үлкендерге кәдімге шал дейтұғын тізімдемін. Дәулетім сол, өлең дейтін өнерім, өлеңдермен көтерілген беделім. Арманым не, өзім өліп соңымда, ел аузында қалса егер өлеңім. Бұл қалық ақыны Есенғали Бөкенбаевтың жүреді. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Маңғыстау телеарнасындағы қазақ ақын сазгерлерінің ән жырлары мен күйлерін насихаттауға арналған сөзбен саз бағдарламасының 35-ші қалық ақыны Есенғали Бөкенбаевтың жырларына арналған «Мен Есенғали шайырың» атты жыр кешіне қош келдіңіздер.
Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына және Есенғали Бөкенбаевтың туғанына 100 жыл толуына орай Мұнайлы ауданы әкімдігінің қолдауымен өтіп отырған жыр кешін бастауға рұқсат етіңіздер. Жаңа ғана көздеріңіздің алдына трагедия көрініс оралып, құлақтарыңызға жыр болып енген, жүректеріңізге қайғы болып кірген, суға кеткен 9 қайықпен аман қалған жалғыз қайықтың кейіпкерлері біздің ортамызда отыр, сәлден кейін танысатын боламыз. Ал оған дейін баршаңыздың құлақтарыңызда жүрген, жабыққанда жандарыңызға демеу болған 9 қайық поэмасын тыңдаңыздар, назарларыңызға ұсынамыз. Сахнада халық ақыны Есенғали Бөкенбаевтың көзі тірісінде батасын алған жаңаөзендік жыршы Арғын Бейсенов. Қарсы алыңыздар. Жөнелгеней балықты да көп алып дүниеге кенелгеней ер алы да аузалып үш жарым ай бүгілген уақыты бітіп теңізден ғажалдылар көбілгеней араздаспай қоштаспай кенже болсынды жақсылар ей халқының қамын жеп өлген Бекқали шүкір тумалас еңсегей мен тең өлген тәжіне аз моларды ғей мәмі мәмбет төрдеуі ата менен бесеуі ей қол ұстасып жөнелген мен есен қалай шайырым осыларды бәйтедіп берейін қайтып өлеңмен ей Сүргін үрілді, сұрапыл сүргін үрілді, көк толқындар жонданып, құбыладан бұл шықтың, ей қабағын түйіп торланып, теңіздің беті түнерді, тұманданып, сонданып, тұңғиық терең қорланып, судың бетау көпірді, қарт бұрадай қомданып, ей ерте шық тау жағаған, ей жалғызда қайық бөлініп, Сапарын құдай оңғарып, ай қалғандар ау қайықтан айдалғандай сорғанық. Ей қайық шыға сол күні, ақыр заман болданып, абыңда күбің басталдың, ей қалуда үшін қорғанып, қайықтың алды іркілді айыр алмай жолданық. Ей ақ жармаға көміліп, ей қайықтан кетті ау жорғадық. Уақыттары болғанда ғай сәрсеннің ұлы жалғаспай жарқылдаған алмастай сөз сөйдеді ау толғанып жігіттер деді ау саспаңыз болмаса қазір сорладық желкендерді түсіріп ей зәкір тастап орнадық бірімізді біріміз шамамыз келсе қорғадық әлі бегім дайында ал желкеннің бауын қолғадап Ей таусылғанша демімізә, ей теңізге пенде болмадық. Әлі де құдай оңғарып, ай басылар дауыл оңдалып, артымызда бес қайық келе жатыр соңғадап. Кідірейік соларға, ай себебі деп ажалға, ай қадармыз. Бәлкім ай маны, ай қорған ай бауды. Менен адасып, ай, аянған жоқ жігіттер тілсіз жауменен қарасып. Қосашыға жақындап, келіп те қалдау қайықтар тізбек тізге бір жарысып. Ал қорқыныш кірген біреу жоқ көңілім бұзған адасып. Ей, кідірмекші дауыс әскеде, бегдашыға барысып.
Musaşının tusundan ey bir qatar au qayıqtıñ qıdır dau zäkir salısap kenje uldıñ qayığı kire jattau qılgıldap kök tolğın menen qağısıp ey köşlerin tolğın bayqatpay şigitler görüp bilistiñ ey mäştiginin tanısıp ümitin üzbey gömirden qıymıldadı jigitler barmaqtara ay qarası bawi Sürün bastadı bey, denizden betin japırdı. Ey, büralanan kuk dolğun ey, jarmadanıp japırdı. İşin tartpay ışkını bey, bargan sayın küş kılıp, tuğuzu zaman akırdı. Kalap birgen jaylaular, jigitler idau batıldı. Ay, jağa nasıp jandar men közden ışkın atırdı. Tau tau bolğan tolğındar ey tınıstarın tarıldı Dimalğız bay hatırdan ey sanaulu mezgil kelgen soğ nesinden tanıp şatıldı Ey tönüp de kelgen ajalğa tappada ayla aqıldı Bular mingen qayıqtıñ ay qaldı men deñiz batırdı Nauruz baydıñ satıp aldısı bolıptı bu da zaqımdı Ahmet aldan şumalay, közleri suğa sekirip, jağağa qaray atıldı, demderi jetpey şığuğa üşeuniñ denesi. Ey, su tümünde jatırdı, bay bossunun koşşana, bir iki ret dawıstap, ay, joldastarın şaqırdı, aranın aşkan tolğındar, munu da suğa ay, batırdı, yavuy. Aşıdan ötken soñ ey toğızda qayıq toluqqan tügüldey opat bolıp da ey tawday biyik jartasqa qayıqtıñ köbi soğıpdı Alpıs üçtey jigitti ay quturğan teñiz qobıpdı ay üç tört künge solzılıp ala sorup qobıqdı ey qayıqşının qan tartqan saparına joluqdı şağadamdan motorlar ay qartınan izdep şolıpdı al Karagıdık bozatta bölünüp şıkkın kayıkka Hey izdeuşileri joluqtı Kayıktardı körgen soñ Kabarına kanıqtı Hey süyüktörün tapkan soñ Ümitinen toruqtı Ajal aydap bärinde Bastatkan sätsiz joruqtı Kayıqşının işinde işan eken ağası Qatarına qadırlı kol jetkisiz bağası Hey bağalay bilgen ömirde Hey bağalay bilgen ömirde Kayıqşa aqıl sanası köpke sözü tanımdı Artıqtan ey eken sanası Artında kaldı gözünün Birde degen ay balası Jaqsılardın Sunday tongu yok dülüy denizden bolganda eken qazası ey mursaşına kelmegen ey qoşta suğa şamazı ılajın jok turuğa moyunın da buruğa kerek etse panası qazanının birüwi ey qalda ulettin balası ey qudaydın isi desekte Oqiqağa osunday adamnın keler aynalası Jazadı o qiyin oy osunday istin jarası Birewinin ardında aŋrap qaldı qanası Ey birewinin ardında ey qaldı qatın balası Kibirewden orın joq bolmaganda ine ay ağası Kulaydın salgan bir isine Adamnın barma şarası Bağın işte özüne Asma men jerdin qarası Ey ilin begin kim dergen Ey ölümnün kurbay ağaşı Ayılat deydi oy mahşarda İstinde ak men ay qarası Ajalın jetip ay ölgen gün Isine qaray erkimnin Ey berlet deydi şazası Ey ölmey turbay tirede
жасау ол тазасы құрғанмаған ай көліптен біздер түгіл ай бұрынғы Расулы Мұхаммед ей адамның асыл данасың ей қайда кетті өлмесе кісінің ата бабасы тайғана құста жүратмас аттың да сынса тағасы тіреуінен айрылған жігіттің өлсе ағасы қанатынан қайрылған ей жігіттің өлсе баласың ей қасқар таулай құлаған әкесі өлсе жігіттің шел жағынан панасы өміріне нәр берген қартададай құрдым боп жігіттің өлсе анасы түбі өтектен зор түсең ей жыртлар тонның жағасың ей дария су тартылар бітіп те қалса сағасы өтпеген кімнің басынан дүние керуен қалашы кешегі барлар бүгін жоқ өлшеу беріп қарашы қибрат алып та түсінер жетсе кімнің санасы өзекті жанға бүруді майдай ей ешкімнің болмас таласы кешеп баяны жоқ пәнейдің әй жоғына сабыр етейік ал бесіктегі жас бала тірі болса мұрсаттан әй жігіт болар есейіп алланың қысқа өлшеуін ұзартып қалай кесейік біз айтқан менен боламай өзіміздей адамның тағдырын қалай шешейік айтып жүрер артымыз әй сөз қалдырып кетейік дүние түлкі мысалы қуып қалай жетейік адалдықпен өлгенше азаматтық парызды қолдан келсе өтейік ей алладан бұйрық болған күн сағаттай соққан жүрегің бір күні тоқтап кідірмек қаусырма жағың қарысып ей сайраған тілің мүдірмек зәредейін кідірмей ажалына әркім жүгірмек қанша жорға болсаң да ей қасқағым болар сүрінбек мезгілің келсе бір күні көтеріліп ірген түрілмек тарлағатқа барарсың ей тұрсаң да қанша дүрілдеп ал ойлаған менен қиялың ажалың тұрар күлімдеп ал өмірің шөлмек сияқтай қауіп ететін күнің көп қаншаға сау болса да ей өлімге пенде бүгілмек кімнің жақсы жаманы ай махшар күні білінбек жаманатқа адамзат ай тілінен сірә ілінбек қанша тағат етсең де ей бойыңда жақпас кірің көп ай сақтамаса бір аллаң ей одыр да бұдыр мінім көп ау Алланың салған ісіне жасымайық жабығып өлгенге пайда бермейді жыласа тірі қамығып жақсыларға тұрды үйді сегіз жұмақ салынып ай керегіңнің бәрі сай бір орыннан табылып үрдің қызы тұрды үйді лау гауһарлағыл тағынып имандылар жүрді үйді асылдан мелде жабылып ата бабаң дос жаран ей қарсы алмақ шау жабылып өлгенге сабыр етейік құдіретке бағынып орынсыз көзді суласаң болады дейді ау тағылық жылағаннан не бітер ей өлгендерге тапынып онан да тәуба етейік жаратқанға жалынып жарылқағай қалдынан ей жақсы орынға алынып іштің қаусар суына жүре бергей қанығып әңгіме еттім азырақ ай жазғаным емес жадығып дәтке қуат болсын деп көкірегі қайғының ай іс түскендерге налығы бау ей сау ай
енді назарларыңызды экранға бұрыңыздар. Енді атамызды осы көрермендер білгенмен біздің үйде отырып көріп отырған немесе Жаңаөзеннің емес, осы Маңғыстаудың, Қазақстанның, әлемнің басқа түкпірінде тұратын көрермендеріміз Исағаң туралы білмей қалмасын деп арнайы қысқаметражды фильм дайындағанбыз. Соны сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Бұның өлеңінің аты Маңғыстау құтты мекенім. Маңғыстау талай елдің көшкен жері, айбынды батырлардың өскен жері, ардагер Әлбидің дабыл қағып, артына із қалдырып кеткен жері. Бұл жерде қармыс пенен досан туған, оларды дей алмайды осал туған. Бұл жерге тұрақтамай кете берген, арқауы тарқатылып босан туған. Жұрт өккен абыл ақтан ақын нұрым, Қашаған сәтті ғыл мен жырау мұрын, Айбынды жақсы сөзін елін арнап, Өткен жер жырға қосып бізден бұрын, Солардың ұрпағының үлесіне, Ешкімнің ұшырамай сілесіне, Маңғыстау көтерді алтын шаңырағын, Қол салып кен байлықтың сүйесіне, Маңғыстау құтты мекен шаңырағым, Ізет қып басымды еп, табынамын түлеген түбегіме үнім қоспай, мен нағып шабысымнан жаңыламын. Өрлетіп алып ұшып жүгерімді, барады шаттық кернеп жүрегімді, өзіңнің тұлап түлеп ұшқан перзентіңмін, табамын туған жерден тірегімді. Жетіп ай, Өзеніммен ару тенге, қалалар сап түзеген құла дөңде, санасам сан жетпейді байлығына, Маңғыстау мәшкір болдым барлық елге, еңбектің туын тіккен майданысын, мұнайдың аққан бұлақ қайнарысын, нәрленген ғылым білім бұлағынан, Өрлеген өндірістің қаймағысын, кен алқап, құтты қоныс елмекені, айбынды қаймықпаған ермекені, қасиетті Маңғыстаудың болашағы, жігерін ерлерімнің өрлетеді. Бұл жүрім енді өзіңе шашу болсын, мәртебен Маңғыстауым асыл болсын. Отауы ынтымақтың келешегін бір емес, бірнеше мың ғасыр болсын. Келді кезің, мәңгірт болмай шилайтын, елдігіңді, ерлігіңді сыйлайтын, жаман әдет соңымыздан ермесін, жегідей жеп, ұрпақтарды қинайтын, ойласаң, Дағдыры берген тірлігіңді, Болатсай берік ұстан бірдігіңді, Тоз-тоз болып кетпек ағайындар, Құраған жапырақтай күздігіңгі деп аяқтай. Мінекі Исағаңның әрбір айтқан ұлағатты сөзі осылайша қалқына еліне деген үлкен махаббаттан туындап жататыны сөзсіз. Бөкенбаев Есенғали Жадрасынұлы, ақын Ұлы Отан соғысының ардагері. 1921 жылы 15 қыркүйекте Маңғыстау облысы Жетібай ауыл маңындағы Айрантақыр деген жерде өмірге келген. 1932 жылы 11 жасар Есенғали әкесі Жадрасынан айырылып, одан кейін екі сүйір туысы, әкесінің ағасы Отарбай тағы дүние салады. Шешесі Бейбіш Есенғали, Талшын, Үзіл, Олбөпе сияқты ұл қыздарын ертіп, кәсіп іздеп, кейін Красноводскідегі қазақ интернатында оқыған Есенғали үй ішінің күнелтісі үшін қабырғасы қатып, бұған
анасы бекеместен жұмыс жасап анасына көмектеседі. Сөйтіп жүріп 1942 жылы Ұлы Отан соғысына 18 жасында аттанып, Европаның Самолинск, Великие Луки, Гомель, Кенисберг, Цеханов, Старгород, Гданьск, Голмитс тағы да басқа бір қатар жерлерінде болады. Жауынгер ақын Есенғали Бөкенбаев қаһарлы ауыр кездердегі от кешкен жылдардың айқын куәсі ретінде 2 мәрте Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталған. Жастайынан жыр жаттап Абыл мен Ақтанға қашаған месат толға еліктей өсіп 41-ші жылы Жұмысшы газетінде «Жоямыз жауды» деген алғашқы өлеңі жарияланған, оның «Майдан ақиқаты», «Жеңіс туы» газеттерінде жырлары үзбей жарияланып тұрды. Есенғали ақын Отан соғысынан кейінгі жылдарда да өлеңді өгі есіткен емес. Оның өлең жырларының тақырыбы да әр алуан. Олардың санатында ақпейіл арнаулар да, шабытты шалқыма жырлар да, салмақты ақыл, нақылдық термелер де, тебіреністі толғаулар да бар. Бәрі де жақсы көреміз. Әкемнің көзін көрген адамдар, сөзін естіген адамдар. Жалпы халқыма ризамын. Тойда, садақада, бір жерлерде үлкен адамдар тұрады ғой, тастың үстінде отырады. Әкемнің аяғын қуып қатқан адамдар шығар. Сосын қолымды берсем, кім баласың сен? Мен айым қаммын ғой, Есенғалидың қолын. Ойбай, мен көруге зар болып жүредім сізді. Соғысының қызы қайт екен, қандай екен деп, ұқсайды екенсің ғой деп. Сондай айтқанда жаған тұла ойын қосап кетеді. Не істейін енді? Қазақтың халық ақыны Сәттіғұл Жанғабылұлының батасын алған Есенғали Бөкенбаев әдеби дәстүрді ерекше қадір тұтқан ақын. Ол Әл-Фараби мен Рудакиді, Мақтымқұлы мен Абылды, Қашаған мен Сәттіғұлды, Жамбыл мен Мұрын жырауды, Мұрат Өскенбаев пен Сүгір жырауды тебірене жырлайды. Әркез халықпен етене араласып, оның мұңына қабырғасы қайысып, қайғырып, қуанышына жүрек жарды жыр түгер ақын тоғыз қайықта ерекше сыр танытады. Оның бүкіл шығармашылық өрнегінен халық поэзиясы мен бүгінгі әдебиетті байланыстырып тұрған алтын көпір іспетті мінез қасиеттер аңғарылады. Есенғали бұл жырда 1948 жылы теңіздің сұрапыл дауылында қазаға ұшыраған ержүрек балықшыларды суреттей отырып, олардың туған туысқандарына көңіл айтады, қатерге душар болғандардың қаһармандық істерін, кісілік келбеттерін медеу етіп, рухтарын қастерлей жырлайды. Бұл шын мәнісіндегі оларға деген әдеби ескерткіш еді. Қазақстанның байлығын, туған жері Маңғыстауды туысқан Түркменстан халқында да қалам тербеген ақын 91 жылы Маңғыстаудың азаматтарының арқасында атамекен Маңғыстауға, оның ішінде Жаңаөзен қаласына көшіп келеді. Кез келген уақытта үлкен-үлкен мәжіліс жинастар болады ғой, мысалы. Соған тұрақты қатынасып тұрды. Жеңіс күндерінің барлығында сол құрметті, мына көпшілік жиналған жерде құрметті орында отырды. Құрметті. Сосын оның жаңағы айтып 75 жылдығын және 80 жылдығын атап өткен кезде қаланың мына билеуші органдар барлығы үлесін қосып, мәдениет үлесін қосып соған көмектесіп нетіп. Біздің қойған талабымызға, немізге үлесін қосып. Бұл енді марапатталған ғой біздің қала көлемінде. Осы күнге дейін ақынның тоғыз қайық және мен Есенғали шайырың атты екі жыр кітабы жарық көрді. Халық ақыны Есенғали Бөкенбаев 2002 жылдың 21 сәуірінде 81 жасына қараған шағында өмірден өтті. Ақынның сүйегі өз аманаты бойынша Мұнайлы ауданы Баянды ауылындағы өзінің бабасы Бердібек ата қауымына қойылды. Әкемнің қасиеті, жақсы қасиеті көп. Ол енді ақкөңіл еді, бала сияқты деп қонақ келген жақсы көретін еді. Бәрі ұлықтаватыр, қуаныватыр естіген адамдар, тумаластар бар енді. Тумалас болғанда бірге тумаған мен жиен ағаш дегендер бар, жұмыстасы болғандар бар, қыздар, келіншектер. Бәрінде сол менің мына WhatsApp бар, телефон деген жақсы болған екен. Қаба тек звондайды да жатады. Папаңның той тойланайын деп жатыр екен, құтты болсын да, уже мен уже бір 10 шақты күннен бері естіп, соған кәдімгідей марқаям. Енді конечно есіме түскенде осындай көзіме еріп керем босай. Дәулетім сол, өлеңдейтін өнерім, өлеңдермен көтерілген беделім. Арманым не өзім өліп соңымда ел аузында қалсы егер өлеңім. Бұл халық ақыны Есенғали Бөкенбаевтың ақырғы арманы, аманат жыры. Ақын жырларын жастарға жеткізуші жыршылар мен өлеңнің өлмеуіне өлшеусіз үлес қосып жүрген өлке азаматтары және қандай жағдайда да рухани байлығын жоғалтпаған қазағы барда Есенғали ақынның есімі ескірмек емес. Енді залдың жарығын толық қосып жіберейік, біздің операторлар дайын болсақ. Жаңа 63 шейіт кетті дедік қой, енді өзі әкелерімізді соғыс қалып кетіп қырып тастады. Одан кейінгі балдарымыздың өзі осы қайықтың ішінде көбі жас балдар екен.
Onun üstüne jasy ülken çaldarımız aytuuru soğustan endi esimiz jıynap atkanda 48 yıl osunday tragediyaga tap bolduk koy. Kulmayek degen jerde sonday 9 kayak. Soyakta turgan go olar endi. Sodan 9 kayakta ketkende 60 adam ketken eken. Sonra anam aytatın. Sol 60 adam ketkende bir üyden 5 adam, bir üyden 2 adam, bir üyden 1 adam dep süйтип ketkende biri azgantay awul, bir adam jılaganda bär jılay degen. Sonda awuldun bas küngirenip ketedi eken dep. Ana aytadı go. Sersenin ru jalgasbay jarqılagan almastay söz söyledi tolgan. Jigitterim sasbanda atımızda keledi 5 kayak. Kiş kalıp dep. Süйтип sonu kazalının birevi Kaldaulettin balası dep jazılgan. So Abdurrahman atamız menin estuvim boyunca özümnin anamnın aytuvu boyunca. Sol atalarımızı izledik, tizimlerin jaña Kıyandı degen awuldagı eskerkişti aldırdık suretin. Endi sol eskerkiştin avtoru kazak bizdin aramızda oturgan bolu kerek. Toğız kayık Оқиғасының трагедиясына байланысты қойылған ескерткіштің авторы Рахмет Тілеп дейтін ағамыз залда отыр ма, орнынан көтеріліп қойсыншы бір. Қол соғып қояйық, құрмет көрермендер. Рахмет аға, келдіңіз ба Жаңаөзеннен? Тоғыз қайыққа мәңгілік ескерткіш тұрғызған Қиянды ауылындағы ескерткіштің авторы Рахмет Тілеп дейтін ағамызға қошемет көрсетіп қояйық. 89-90 жылдар болу керек. Со Қолмайек поселкесінен со постсоветтің Пысылатлы, со Бексарип Тәуекел аға болу керек. Со ұсынысып, маған шөртесін сызып берді. Осы тоғыз қайық құрбандарына естелік қоямыз деді Қиянды поселкесінен. Со Қолмайектің жанында Қиянды бұрынғы балықшылар со поселкесі болған ғой. Со жерге сосын мен сосын қандай не өзіңіз нұсқауларыңызды бер дедім. Жоқ, сіз архитектірсіңіз. Сіз өз неңізді со фантазияңызбен сызсаңыз болады деді. Сосын мен қарап өзім ұсынысын бердім проектісін. Со ұлттық нышанда со не қылып сосын жаңа төрт жағына шынжыр мен якорь со сосын бетіне жаңа құлыптас ретінде бетіне не ат жөндерін со құрбандардың тоғыз қайықта құрбандардың сонымен со шөртесін сызып проектісін бергенмін. Мен со ашылуына бара алмадым да, бірақ соңынан барып көріп кеткен Қиянды поселкесінде со орнатылып еді. Енді сол тоғыз қайық трагедиясында қаза тапқан және 10-шы қайықта аман қалған және сай себептермен тағы да 5-6 қайық сол күні жүрмей қалған, сонымен бірге бір қайықтың жөндеу жұмыстары қажет болғандықтан сол күн сапарға шықпай қалған екен. Енді осы оқиғаға байланысты біз азаматтарды мүмкіндігіміздің жеткенінше хабарладық, бірақ бізге белгілі болғаны әзірге 15 адам ғана және солардың ұрпақтары біздің арамызда отыр. Мен атап өтейін. Тоғыз қайықта шейіт болған балықшы Ахмет Жаманбайұлы. Ұрпақтары бар ма? Орындарыңыздан көтеріліп қойыңыздар. Міне, қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Аталарыңыздың аруағы разы болсын. Сіздер аман болыңыздар. Жайлау Нысанов. Ұрпақтарының атынан қызы келу керек. Жалғыз қызы бар деп еді. Осы Жаңаөзен қаласында айттым арнайы. Рахат екіден келіп отқан болу керек. Тұрдыхан Жайлауова. Қол соғып қойыңыздар. Аттарын атап өтейін деп отырмын. Есжан Жайлыбайұлы. Әбдірахман Қалдаулетұлы. Сатыбалды Наурызбайұлы. Бейсеніп Түрін, Мұхамбет Бөлтеков, мынау 10-шы қалған, аман қалған 10-шы қайықтың капитаны болған, осы кісінің арқасында 9 адам осы күнге дейін ұрпақтарын өсірген. Мұхамбет Бөлтековтің ұрпақтарының атынан Сәрсенбек ағамыз келіп отқан болу керек. Қайда Сәке, орныңыздан көтеріліп қойыңызшы, қол соғып қойыңыздар. Сәке, арнайы бағытты бұрып қояйық, міне ұрпақтары Аллаға шүкір аман есен өмір сүріп жатыр. Жұма Қадырбековтің ұрпақтары, Егдірбай Бердоңғаровтың ұрпақтары, Өскінбай Бейсенғазиев, Сақтап Қазтуғанұлы, Жанұзақ Қуан, Досмағамбет ұлдарының ұрпақтары, Мүсіркеп Әлібаев, Кенжеғұл Мәлікұлы, Артықов Данабайдың ұрпақтары. Орындарыңызға көтеріліп қойыңыздар, біз сіздерді жазып алайық деп отырмыз. Қошемет көрсетіп қояйық. Енді артында ұрпағы қалмаған аталарымыздың алдынан жарылғасын, енді ондай оқиға болмасын деген ниетпен біз осы Есенғали атамыздың 100 жылдығына арналған мерекелік концертімізді бастап беру үшін Исағаңның өзінің
термесін орындап берсін. Жаңаөзен қаласы мәдениет атамыра мәдениет үйінің жыршысы Нұрлан Мұрынов деген азамат шақырайын. Исағаңның өзім туралы деген толғауымен қарсы алыңыздар. Өлден зырақпын өлең сөзге келгенде аққан дария бұлақпын қоза шапқан дүбірден бәйгілі жүйрек парақпын ал көңілің көптің көнші төр көшеде жанған шырақпын мағынасын жүйелеп әділдігін айтсын деп көпшілік қайсына аттым пайда қумай арғы боп тура жолдай ұнаттым жетім қалып әкемнен мен басымнан өткіздім ауырын көріп санақтың сол себепті аймын өзім жазықсыз жанды жазғырып келмейді босқа жылатқым ал кірбіңінен арылтып келеді мына тірлік қай жылатқандай жұбатқым жақсылардай жамандап дәрежесін түсіріп келмейді ғай келмейді босқа құлатқым Жарасалар жаттап жырымдай әділ айтқан сөзіме ықыласың көптің құлаттым арлы болсаң жамиғат боласыздар шыққандай үстіне биік қыраттың арманы болмас адамның орындалы ойдағы шетіне жетсе мұраттың күнәсіз пенде болмайды ай айналғанда білерсіз көпірінен сұраттың өте білсек мүдірмей жауабын тауып сұрақтың өкінішің болмайды жарылғаусо жасаған орын берсем мәқсәрді ішінен жәннәт жұмақтың рахатын көрерсің қандыратын шөліңдей гәуһардай таза бұлақтың